Нұрғиса Тілендиев 20 ғасырдың ұлы тұлғасы. Шығармашылығының сан қырлылығы, стильдік ерекшелігі мен ұлттық дүниетанымының көрінісі. Нұрғиса Тілендиев халқына ерекше қадірлі дара тұлға, халық композиторы, ел сүйіктісі, халқымыздың тарихын, дәстүрін терең түсіне білген өнер иесі. Оның шығармашылығында халықтық музыканың жанрлары мен формаларының әуендік байлығы мен заманауи үнінің біртұтас тоғысы көрініс табады. Халық композиторы ретінде Нұрғиса Тілендиев қазақ музыка мәдениетінің тарихында өшпес із қалдырды. Ол аса көрнекті дирижер, өзіндік қолтаңбасы бар композитор, әрі шебер домбырашы виртуоз. Нұрғиса Тілендиев Алатаудың баурайындағы ауылда өнерлі Тіленді мен оның жұбайы Салиханың отбасында дүниеге келген. Анасы Салиха атақты халық ақыны Кенен Әзірбаевтың туған қарындасы. Ал арғы аталары ел қорғаған батырлар Қарасай мен Наурызбай, халық поэзиясының алыптары Сүйінбай мен Жамбыл. Нұрғиса шыққан шапырашты руы ел ішінде ерекше құрметке ие, батырлар мен ақындар шыққан қасиетті ел. Тіленді әке оның алғашқы домбыра ұстазы, ал анасы ұлының бойына халық әнін ұлттық әуенге деген сүйіспеншілікті сіңірген ана. Атасы Атабай Нұрғисаға Қарасай, Наурызбай батырлар мен Байдыбек би, Домалақ ана туралы көне аңыз әңгімелерді айтып, рухани тәрбие береді. 12 жасында жас Нұрғисаны қолынан жетектеп оркестрге Ахмет Жұбановтың өзі алып келеді. Кейін Нұрғиса ұстазы Ахмет Жұбановты әрдайым ерекше құрметпен, зор ілтипатпен еске алып отырады. Ұстазы сыйлаған домбыраны ол өмір бойы көзінің қарашығындай сақтап, кейін өз шәкірттеріне көрсетіп отырады. Кейін Нұрғиса Тілендиев Ахмет Жұбанов атындағы мектепке естелік ретінде рояль сыйлайды. Бұл оның ұстазына деген шексіз құрметінің белгісі еді. Оркестрде жүрген кезінде ол Науша Бөкейханов пен Қали Жантілеу сынды белгілі домбырашылардың қамқорлығы мен қолдауына ие болады. Нұрғиса Тілендиев Күләш Байсейітова атындағы музыкалық мектептің алғашқы түлектерінің бірі болады. Ол кезде бұл оқу орны музыкалық хор комбинаты деп аталған еді. 18 жасқа толғанда Нұрғиса Тілендиев өз еркімен майданға аттанады. Жас жауынгер жаумен шайқасып, майдан даласын Берлинге дейін жүріп өтеді. Ерлігі мен батырлығы үшін ол, ерлігі үшін, Германияны жеңгені үшін, Берлинді алғаны үшін медальдармен марапатталады. Соғыстан кейін Нұрғиса Тілендиев Құрманғазы атындағы Алматы мемлекеттік консерваториясына түсіп, қазақ халық аспаптар факультетінде білім алады. 1949 жылы ол Чайковский атындағы Мәскеу мемлекеттік консерваториясының дирижерлік факультетіне профессор Аносовтың классына қабылданады. Оның дипломдық жұмысы Чайковскийдің 6-шы симфониясын үлкен театр оркестрімен орындау болады. Оқуды аяқтаған соң 1952-60 жылдары Нұрғиса Тілендиев Абай атындағы опера және балет театрында бас дирижердің орынбасары қызметін атқарады. 1960 жылдан бастап Құрманғазы атындағы қазақ халық аспаптары оркестрінің бас дирижері болып тағайындалады. 1968 жылы ол Қазақфильм киностудиясының музыкалық редакциясына директор болып келеді. Ал 1982 жылдан бастап фольклорлық этнографиялық отырар сазы оркестрінің бас дирижері әрі көркемдік жетекшісі қызметін атқарады. Нұрғиса Тілендиев өз шығармаларында академиялық классикалық жанрларға, опера мен балетке жиі жүгінетін. Лев Борисович Степановпен бірлесіп Достық жолымен балетін және Аққулар балетін жарыққа шығарады. Сондай-ақ хорға арналған Қазақстан кантатасын, композитор Қожамияровпен бірге жазылған Алтын таулар операсын және хор мен симфониялық оркестрге арналған Абай арманы балладасын дүниеге әкеледі. Нұрғиса Тілендиев кино музыкасының да шебері. Ол 20-дан астам түрлі жанрдағы фильмдерге музыка жазды. Сонымен қоса 70-80 жылдары қазақ эстрадасы мен ән өнерінің дамуына айрықша үлес қосты. Нұрғиса Тілендиев сан қырлы талант иесі. Оның бойындағы ерекше қабілеттерінің ішінде кәсібилігімен және табиғи дарынымен дараланып тұратыны домбырашы, күйші ретіндегі шеберлігі мен оркестрлік дирижерлік өнері.
Нұрғиса Тілендиевтің шығармашылығында күй жанры ерекше орын алады. Ол өмірінің ең маңызды сәттерінде қолына домбырасын алып, өзінің жан сырын, ойы мен сезімін осы киелі аспап арқылы жеткізетін. Құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй деп Абай айтқандай, Нұрғиса үшін күй жанның тілі, рухтың үні еді. Күй халықтық аспаптық музыкасының жанрлы. Дәстүрлі күй бір ғана музыкалық бейнені ашып, бір тақырыпты терең дамытады. Ежелгі дәуірлерде күй сөзі тек аспаптық емес, сонымен бірге вокалдық шығармаларды да білдіретін. Сол себепті композитор оркестрлік туындаларына адам дауысын енгізіп, оған ерекше бояу берді. Оркестр құрамында жеке орындаушылар да болды. Олар аспаптық үнге қосылып, шығарманың әсерін күшейтті. Ең жиі орындалатын туындылары Аққу, Ата толғауы, Аңсау, Көш керуен, Атадан мұра, Темірбектің термесі. Оркестрлік нұсқада домбыра күйлерінің стильдік ерекшеліктерін, формалық құрылымын және тақырыптық дамуын сақтау екінің бірінің қолынан келмейтін күрделі іс. Ал Нұрғиса Тілендиевтің табиғи таланты мен күйшілік шеберлігі осы қасиеттерді тамаша үйлестіріп, оркестрлік фактурада екі дауысты күйдің үндестігін сақтай білді. Оркестрдің негізгі өзегі домбыра тобы. Ол күйдің басты тақырыптарын жүргізіп, бүкіл оркестрдің орталық бөлігіне айналады. Нұрғиса Тілендиевтің ең әйгілі күйлерінің бірі Аққу. Бұл күйдің көне нұсқасы қобызға арналған аңыз жанрында туған. Халық ұғымында Аққу киелі құз, пәктік пен рухтың нышаны. Ел ішінде адам жаны өлген соң аққуға айналады деген сенім болған. Аққулар жетім балаларды аштықтан, ажалдан құтқарған деген аңыздарда кездеседі. Кейін 19 ғасырда Сүгір Әлиұлының, ал 20 ғасырда Нұрғиса Тілендиевтің домбыраға арналған Аққу күйлері жарыққа шықты. Барлық нұсқаларда суреттемелік бейнелеу басым болса да, Нұрғисаның нұсқасы ерекше әуезді және көркем. Нұрғиса Тілендиев бұл күйді әйгілі Қыз жібек фильмінің музыкасына арнап жазған. Композитор оркестрлік нұсқаға кең кіріспе қосып, оның негізгі тақырыпқа қарама-қарсы фактуралық және әуендік сипатта құрған. Фаршылақтардың, әуендік орамдардың көптігі ұшуға дайын құстардың бейнесін елестетеді, ал негізгі тақырып құстың әсем қалықтап ұшуын бейнелейді. Композитор темпті жылдамдатып, шертпе мен төкпе күй орындаушылық тәсілдерін шебер араластырады. Сондай-ақ миксолидиялық, лидиялық латтар мен 7-ші баспалдақтан құралған уменьшенный аккордтарды қолдану арқылы музыкалық дыбысталуына жаңа реңк береді. Оркестрлік күйлерінде обертонға бай, қуатты да кең тынысты дыбыстық өріс байқалады. Осы арқылы ол күйдің акустикалық тереңдігін арттырып, халық күйіне жаңа оркестрлік тыныс сыйлайды. Нұрғиса Тілендиев ұзақ жылдар бойы Жамбыл атындағы филармония мен опера театрларының симфониялық оркестрлерін басқарды. Оркестрлік дыбыстың мүмкіндіктерін терең меңгеруі оның халық аспаптарға арналған партитуларында ерекше айқын көрініс тапты. Осы бағыттағы шығармашылығының шыңы Махамбет күйі. Махамбет Өтемісұлы мен Исатай Тайманұлы қазақ халқының еркіндігі мен тәуелсіздігі үшін күрескен батырлар. Бұл күй сол халықтық көтерілістің эпикалық сипатын бейнелейтін қаһармандық туынды. Күйдің бойынан үздіксіз жүріс ырғағы естіледі. Бұл батырлардың шабыс рухын білдіретін ассенаттық пункттер. Оның үстінде жауынгерлердің үндеуінде батыл ритмдік интонациялық шақырулар мен түйелердің шабуылына ұқсас дыбыстар естіледі. Драмалық шарықтау сәтінде мұңды төмендеген интонациялар пайда болып, азалы әуен сезіледі. Алайда соңында көтерілістің жалпы көрінісі айқындалып, батырлық тақырып салтанат құрайды. Махамбет күйі өз мазмұны мен маңыздылығы жағынан халық күйінің шеберінен асып түседі. Бұл ұлт азаттығы үшін жанын қиған барлық қаһармандарға арналған музыкалық ескерткіш.
Ұлы Отан соғыс жылдарында Нұрғиса Тілендиев өліммен бетпе-бет келіп, жаумен ерлікпен шайқасқан. Сондықтан оның музыкасы өмірді, жеңісті және сүйіспеншілікті дәріптейді. Оның шығармалары көбіне өмір сүйгіш, әуезді, ішкі қуат пен рухқа толы. Бұл музыка өмір мен махаббатты жырлайды. Танымал композитор Тихон Хренников Нұрғисаны 20 ғасырдың явлениясы деп бағалаған. Халықтың сүйіктісі Нұрғиса Тілендиевтің әрбір концерті ел үшін музыкалық мереке, рухани қуаныш болатын. Марапаттар мен құрмет атақтары. Нұрғиса Тілендиев 1978 жылы Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығының лауреаты, 1984 жылы КСР халық артисі атағын иеленді. 1985 жылы Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің депутаты болып сайланды. 1995 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, халық қаһарманы атағымен Алтын жұлдыз орденінің иегері атанды. Пайдаланылған әдебиеттер.